мемлекет басшысы қазақстан шақтасында болған өртке байланысты үкіметке және қарағанды облысының әкімдігіне апат себептеріне жан жақты тергеу жүргізуді тапсырды сондай ақ зардап шеккендерге көмек көрсетуді жүктеді үкіметке осы кәсіпорынға иелік ететін шетелдік компаниямен жұмысшылардың қауіпсіздігін мүлтіксіз қамтамасыз ету жөнінде келіссөздер жүргізу міндеттелді шетелдік компанияға тиесілі кәсіпорындарда жиі қайталанатын апаттар олардың инвестициялық және өзге де міндеттемелерін өрескел бұзғанын көрсетеді аталған жағдайлар олардың қазақстан нарығында қызмет етуіне қатысты шешім шығаруға ықпал етеді